вытащить бабки гонорар десе просто ол квартираңды кім төлейді сенің ғой мен мұғалімдермен көп тіресетінмін қазақша айтқан кезде құртымыз бар сияқты а қатты ашылып кетеміз кейдееен жыйырма за говно типа Тек забыл ну примерно ой алма один Я лежать хочу дальше. Начали, да? Yeah. Рахмет, дядя Женя. Не, видишь, я хотел, видишь, он сам. Я хочу сейчас. Давай сейчас. Блин, я сейчас устану. Ладно, Арт, я тут тогда не буду сниматься. Ладно, ультима решаете, здесь? Плыть тут, по-братски, братан. Че, что нужно снимать? Танцевать, что ли? Да. Почему я? Потому что ты звезда. Бля, вообще не хочу тут Давай, другое что-нибудь, пожалуйста. Выбери, что хочешь. Давай, пока вы выберете. А самый легкий бортик только. Все, я тогда это, вы сами тогда снимаете. Я уже запустился. Мамочки. Давай что-нибудь легкое, Андрей. Примерно. Не хочу двигаться по-братски. А души родной. Все, Да, родной, рейндж меньше. Вот так снимаются подкасты. Бля, <с> бить все то, бить то, не лень, не могу, не думал, бля. бастамау керек че все мы уже разговариваем да нормально вот а баштап кеттикпи баап сөйтип эне үчүн тик ток түсүрбөйсүң қийын әңгес не істеп кеттім бауырым сен не түсірбейсің ғой тик ток yeah. неге нкезденеге не, не позиция мен түсінбедім ана кезде бүткүл кыздар чыкты да <голос> бүткүл актер чыкты ой тик ток түсүрейүк тик ток түсірейлік деди алма өйт деп ушла просто ну сондай мениң выборым түсүргім келмейді вообще толығырак айтсаң не үчүнмені аяқ киім жаңа алып таста деп еді соғалык емес пне жоқ жоқ енді не ғой просто қазақстанда хотя бы бір адам қалсын деген ғой тик ток түсірметін жоқ мен үшін просто ол пустая трата времени ол энергия алады определенный қандай да бір и во первых во вторых жат емес хотя знаешь менден күчтүү тиктокерша чыгатын эди менин данныйларыммен ну все так говорят типа кто кто сенен жақсы чыгатын еди дейт да бирок мен ондай түсіргүм бебей мен до когда тиk шықпай тұр туруп мен өзүм инстаграмдан куып неше түрлі видеолар түсүрөтүнмин билеп деген сияқты а потом перестала тикток шыққаннан кейін официально не н потому что типа потому что черечур трендлово стало это из за этого билбейм мен қабылдай алмаймын түсіне алмаймын қабылдай алмаймын просто вот когда көрдім менде фу деген отвращение болду и сол отвращение али кеткен жоқ жок менден тиктокто биракта отырмайсың отурмайм мен вообще ол приложениясын никогда скачать этип көрмеймкт топтаң түсірілімінде бүткіл тик токтың трендін но инстаграмнан шығады ғой көремін например алар оларға подписан <з Technology> мен көремпрост ерлық қойып жоқ енді түсіретіндер бар подписансың и көресің сол кезде шығады бәрібір де қаласаң да қаламасаң да миыңда жаттап қалады ғой музыкалар каой мен даже білмеймін қалай түсірілетінін оны бөлек түсіріп видеоға түсіріп алам ма потом приложениеға салам ма мен білмеймін честно вообще короче твоя позиция да вообщекірначояозицда Сурмис никогда. Никогда. сенде де ма мен де түсірмеймін но нағыз түсіріп атса қараңдар лицемерие в чистом виде бол мен түсүрбеймн жоқ айтып қояйын коейюн бирден ә, волонтерыда түшүргүздү <laughs> ол кезде мен ә, өзүм өзүмдү да оправдать ете алам потому что ол по сценарию как актриса мен ол жерде түсіп бердім сценарий сйтп талап етті ақша төлесе істейді ғойбрадам солай талап етті образым обще басқа кімдерге актерлар агитация істемейсің ба түсірме деп или тек қана өзің жоқ өздері біледі ғой мен кімін оларға айтып айтады шондон кийин түшүрбөй кеткен сияктуу бала э сенүчүн түшүрбөй кеттиң тикток алмай айткандан кийиннеге жок реально реально бар го эринчек болуп баратып бирдеңе карап андай тренд бирдеме болуп атса сону карап алып сшону истеп убакыт кетет реально ше келет вообще Басында да ондай қатты интерес болған жоқ, просто касымдагы бір эки адамдар көндүргөндөн кейін, ну, о давай давай попробуем деп жүргөм потом интересно стало как маркетинговый план да рассматривал да подписчик жыйнап алдым дейсиң чисто поче калай проекттериң Қалай жүрүп жатар айтпакчы экөөң жаңа проекттер түшүп жатасыңдар деген сияқты. азатта бір керемет сериалга түштү дейік дейік деп көрөйік қалай болады екен атын айтпай ақ қоейын басқа компания болгон соң сәлем соушл медиа реклама ашкан кезде экөөң ө казыр отрицательный герой стып ғой иә алма сенин де геройюң айтуы боюнча өзүң айттың ғо бир стервозный такой хитро выдуманный кыз деп хитрожопый хитрожопый былайша айткан кезде азат сеники такой очень неоднозначный адам болып тұр ғой геройң да сенің қалай екен осындай геройлар сұмды қызық қызық сегда қызық қой отрицательный ойноганондай сен Association... ы просто когда сен положительный геройды ойнаған кезде какой то рамка болады да сен артық нәрсе жасай алмайсың ал когда отрицательный герой мне можно все деген сияктуу и по сценарию и режиссер да саган полный свобода беред сен можешь кривляться неше түрлі қылыктар косуга ал положительныйда сен олай жасай алмайсың привычкалар да коса алмайсың да слишком ровно жүргеннен кейін иә тупойский привычкалар косасың болды черезр добрый ожидание нужно провть болып қаласың да ондай не в болып қалады вообще жаман кейіпкерді соңдау бірақ та оның мотивтарын түсіну просто көбісі айтады ғой мысалы сен <coughs> ролді сомдау үшін сен алдымен ол персонажды жақсы көру керексің деген сияқты оған бір симпатия пайда болу керек деген әңгімені естігем енді бірақ та бұл, бұл жақта мысалы сендердің геройларың қатты симпатия шақыратын адамдар емес десек болады иә де. қалай сол жағынан келдіңдер өзіңе өздеріңе өзің, ұнайтындай сол өз персонаждар жок ол роль ұнау деген ол роль просто когда саған берілген кезде ол просто текст мхм сен текст оқисың ол жерде роль жоқ, ал рольду жасайтын өзің ол өзің жасаған нәрсені, ол бәрібир жақсы жакшы өзің өзің балаң сияқты ал кейін барібир де каждый нәрсенің каждый жасаған жаман нәрсесінің өзің оправданиясы болады. барі вот отрицательный геройлардың барлығы олар бір нәрсемен күресіп жүрген адамдар всегда олар каждый жаман нәрсе жасаса да ол какой то өзіне бір жақсылық тапқысы келеді ол өзің жақсығылықсы кылгысы келеді бірақ жас... басқаларға жамандығы тийип кетуі мүмкін да сол жағынан. каждый поступок оправданный нәрсе, оны өзің қарап, өзің оправдать етіп аласың иногда болады өз өзіңді, ну персонажыңды аяйсың ай мм менде вот көп болады мхм ну потому что барлығы сені жек көреді сен өзүң даясың потому что ты понимаешь почему ты это делаешь не керек, көп атсыңккөпндй айта берсеңмен прям андайее ындай кезде андай болған қиыншылық көрген, вообще ондайым жоқ. просто өзүңө унайт өзің жақ көрүп каласың характер қосасын и примерно главный дальше кете берет да берет заттар туа береді и сүйтип сүйтип бир дайын нерсени образды алып чыгасың кураштырасың шолай а прям ондай қатты фанат болуп до этого не болгон андай нәрсе көрген дейтін менде жоқ жок экен м просто біздің биздин сериалдарда жана кинодо көбүнесе геройлордун бәрі не ғой го положительныйд да даже мысалы антигерой жоқ жаман кейипкерлер азчы шын чын өмүрдө адамдардын баары андай эмес ко негизи чын өмүрдө барыбыз антигерой десек болады менің ойымша енді иә и өзіміздің жакшылык жактарымыз да бар жаман жактарымыз да бар мысалы көретін болсаң бір тоқсон героларнда қарайсаң көбінесе енді тек қана положительный жақтарын көресің сериалдарда мысалы білмеймін енді чересчур идеальный сиякты адамдар да сериалдарға қарасаң киноларды қарасаң сол үін кино осенді жоқ енді ыыы сол жағынан мысалы сен түскен кер... ә, сериалда басты герой антигерой емес па иә ір қалай мотивтарын қалай шығары ол жақтан бар ма антигерой басты герой болған соң иә өзгөчлктөр көп менде андай тоже мақсат сияқты бар типа бир сондаған сомдогон образга экинчиси максимально окшотпоо керек даже көзүн жумуп ачкандын өзін окшотпоого тырысасың м шол біздің мақсатымыз жұмысымыз как бы сол бір образды алып чыгуу соны орундауо актерский пландавцм мынақта волонтера деген сериалга түсіп да волонтерлор ойнодуңдарма басқа сериалды қалай кетті а там образы были другие вообще да то біз не үн не үчүн келістік ол жақта образ басқа болды сол үчін кызык болду иә біз өзіміз де типа келіскіміз келмейді солсолбир типажбен жүргелап просто оправдание ақша керек болды жоқ ол енді конечно ол бірінші планда ну no, бәрібір любой іі ә, любой бәібр вытащитгор ол квартираңды кім төлейді сенің шын ғой актер болып жүреймн дегенше ба ну ол бәрібір де дальше өмір сүру үшін дальше развиваться ету үшін акша керек қой мхм мысалы біз мен кы өзіміз жақсы көріп сүйіп жасайтын ісіміз үшін бізге акча төлейді вот бізге ұнайды бәі кайф дейсің ғо и например мен как ә, чтобы дальше развиваться дальше өнерде бирдеңе істеуім үшін менің хотя бы ошу алматыда калууым үчүн квартирамды төлеп алматыда өмір сүріп қалуым үшін үчүн ә, потому что мен алматыдан емес маған ақша mm -hmm. керек э қаражат керек сондықтан мен сериалдарға түсем и менде қаражат болады мен сол қаражатымен мен театрда басқа нәрсе жасай аламын мхм mm -hmm который өзім қалаған дүниені мен от души куам десе сол жағынан сондықтан ой акча маңызды эмес деген өтүрүк аңгеме конечночно казыри убакытта еще послекарантина особеннодля молодыхсенде казыр алматыда бөлөк турасың го аке чешеңменн десе бөлек турамын иәбр аке шешем башка иә қазір мен мен өзім енді алматының бол саймы өзім үйренгемін ен мен біра т әкешешемен турамы быай айкан кезде бөлөк туруп көрмөгөнмүнчи сону кандай өзгөрүштөр барчы бөлөк тургөн кезде көбүс айтат ответственность көп бөлөк дейді өміріңді быайа айткан кезде ритм өзгөрөт дейт да алдыга көбүрөөк жылжыйсың былайша айткан кезде пинок под зад болот дейт го көбүсү шол распы рас эмеспи ия рас кол үйдө туруп чыккандан кийин башында кичене ыңгайсыз болот үйрөнүп каласың дайын тамақ жататын жерің бар жататын жериңе төлемейсің тұратын жерің бар уайым жок былайча айтканда біреу шыққаннан бастап уже басқа біреудің үйүн снимать етип турасың ол үйді сен уже караың керек там бирдеңесин құртып алмауың керек уже көп ответственный заттар болады прям список толуп кетеді продуктыға өзің барасың оның өзі уже үлкен ответственность да бирақ башында андай не хочу дейтін болады неге кайттан неге бара берейинчи деп сосын сосын сосн үйрөнүп кетесиң да наоборот эртең по любому осыған келеміз короче лучше заранее қазірден типа үйрене берейік и үйреніп қалғанбыз күшті свобоадей амаежокменсенде аке чечем жоқ, кашында мен он беш жашымдан ошуай алматыда жүрө м калай кыйынчылыктар Қалай калай башка калада турган кирүү башка жака басқа культура десек болот го мисалы батыстын адамдары бөлек шыны керекчи yeah. алмаадын адамдары бөлек ко жоқ башында мен когда оқуға түскен кезде менин касымда досум болду еще бәрібір характер басқа да бізде батыстан ғым. келген адамдардың сразу бетке айта саламыз ұнамаса и кім не деп жатыр ну шынымен бізде ол солай үйретті емес сондай қалыптасқан нәрсе тіпті қазір мен қазір ақтөбеге барған кезінде маған бетиме бирөө бирдеңе айта салса эй не үшін өйтип айтасың болмайды ғой олай деп қаламын да потому что мен мына жаққаүйрнп келдім уже ал оларға ол нормально бірдеңе бір киім киіп аласың да қалай жарасып тұр ма десе ақтөбеде ой қойшы вообще жараспайды саған деп айта салады иә это нормально бетіңе жалпы бұлшы етіп айта салады ал когда колледжға келген кезде менде көп болды мен мұғалімдермен көп тіресетінмін жоқ неге олай бұл блай бұлай болу керек неге олай айтасыз сөйтіп қанша бағамды түсіріп тастады кейін үйрендім подход табуға иә yeah, үйрендім үйрену керек екен негізі yeah. бірақ при этом өзіңнің сондай сол характерді жоғалтпаған дұрыс деп ойлаймын ең бастысы қазір мен ойымша жастарда біздің заманда ең бастысы гибкий болушы тұрып қалған қағида жоқ бұл өмірде деген сияқты иә қатып жоқ все таки өзіңң позицияң болу керек в любом случае позицияң болу керек бірақ та оны былай үйтіп айналдырып кішкене тығу керек та в лоб тыға бермей не получилось первый раз былайайналдырып екі жақтан фук деп тығып жібер деген сияқты өйткені қазір уақыт технология социум бәрі өзгеріп ватыр күн сайын иә мысалы енді қазіргі кезде мен байқап жатырмын мысалы бұрында жастарға бір жақсы орынға отыруға табысқа жету қиын болатын қазір байқасаң капец қой бәрі жастар ғой істеп жатқандар движняктың бәрі жақсы емес па сол айтып тұрмын ғой уже бәрі жасарып ватыр да и нужно быть гибким нужно прям уже біздің поколение сондай болып қалды может андай повезло фортануло нам капец фортонуло иә сол заманның неси бізге прям күшті келип калды да одновременно казір жаштардын вообще понятияснын өзү басқаша да санасының өзі уже башкаларга карап кичкентей балалар да уже он сегиз жашынан баштап уже hmm. өздөрү зарабатывать эткиси келет уже деп бир орунга уже отырып алгысы келет да ол жақсы деп ойлаймын мен кәдимгидей там инстаграмдын да арқасы бар инстаграм пайда болу кәдимги yeah. жұмыс болды гой инстаграм дейтин иә yeah. соның арқасында да қаншама жастар андай өз өздерін асырап жүр yeah. өз өздерін тауып жатыр yeah. қазір еще мындай салыстырады да көп даже кинода жүрген кезде театрда жүрген кезде бұрынғы поколениемен ше мысалы мындай нәрселер бар да бұрынғы поколение үлкен үлкен халық әртістері үлкен поколениеде жүр ғой там суыққа көніп шыдап барлыгына күтіп сендер неге возмущаться етесіңдер деген көп әңгіме айтылады ғой ғым. бізге ғым. салыстырып и сол кезде қараған кезде просто бізде ондай функция жоқ екенші б біз, бізде сразу почему так ғым. деген шығады біз больше ответственный иә почему так не үшін олай болу керек так нельзя деген сияқты свои әркім өз қазіргі жастар өзінің праваларын жақсы біледі мне кажется ол дұрыс деп ойлаймын конечно олүлкен люсқ и соны бірақ біздің бетімізге көп басады да сендер <сир�> қандай право имеете дее енді оларды түсінуге болады ғой мен енді есімде тоқсаныншы жылдар мысалы там актер продюсер режиссер болу үшін міндетті түрде примерно қырыққа таман бір мен мысалы есімде жоқ бір отыздағы отыз бестегі режиссер немесе отыздағы отыз бестегі продюсер қазір жаста мысалы қазіргі кезде жиырма жастағы продюсер жиырма жастағы режиссер бар оларға бір ішкі жағынан қиын шығар оны қабылдау шы мен қырыққа дейін жүрдім қып қғаан үлкен кісілерге иә yeah, олар типа қырыққа дейін мен жүрдім режиссер режиссерб оқыдым оқыдым көтерілім көтерілдім мен қырық елуде бір ақ режиссер болдым ана жерде бір жиырма жастағы щигол уже режиссер деген сияқты ше еще мен мындай нәрсені естідім бір үлкен актриса айтқан болатын қазір енді киноға кіру оңай ғой негізі ғы. жалпы вообще yeah өте легкодоступный болып кетті ғой кино деген нәрсе бұрын айтатын біз киноға түсу үшін былай ы ә, академияда оқып жүрген кезде көп адам кылып мысалы там бір группа ма отыз шақты адам казахфильмге бір кабинетке апарып отырғызып қоятын дейді біз күтіп отырамыз дейді біз түсеміз бе түспейміз ба Әрі. білмейміз келетті да режиссер примерно примерно отыз адамнан бір адамды бір эпизодқа или массокаға бүйтіп таңдап алып кетеді дейді да и целый день күтіп отыруы мүмкін бірақ сен түспей солай үйге қайтып кетуі мүмкін дейді солай болды дейді да ал қазір сендерге бақыттысыңдар сендерде күшті барлығы ну yeah. олай жасқа қарамай жақсы жақсы проекттерде неде түсуге болады деген сияқты ол да біздің поколениенің арқасы ғой опять жеи иә продакшндар да почти қазір медиа көп қой иә интернет бар жастарға істелетін бөлек контент бар да соның арқасында жастар істей алады мысалы ол контент тек қана үлкен адамдарға ғана арналған кезде біз істей алмайтын едік біз оның миларын түсінбейміз ғой yeah. бұрында мысалы көп контент отыздан плюс платежеспособная аудитория дейтін қазір көбісі детский ютуб канал бар 15 бар 16 бар 190 тоқсанның өзі ол жастарға арналған кнап қой yeah. оны жастар түсіреді жастар түседі деген сияқты шы та оның осының тез қарқынды дамудың бір ә, жаман жағы бар да жастар тым шыдамсыз yeah. шыдамсыз келеді мысалы азат өзің айттың ғой келеді сразу бір орынға отырғысы келеді ше андай әңгіме жоқ та бұрында бол... типакүтіп тұру yeah, мысалы а бола ғо мысалы даже операторда сен келесің осветитель боласың потом даже осветитель емес просто админ бірдеңе тасисың потом осветитель ана ана көтере бересің гафер потом оператордың помощник, потом оператор потом оператор постановщик у нас приходит бір жас бала он сегизде хочет сразу оператор постановщик <laughs> типа он не хочет вещи таскать что то учить он хочет сразу снимать ну если он сам yeah. знает типа не неге не тұратынын өзінің құнын білсе егер істей алатын болып тұрса ондай уверенность керек типа ә, керек биракта андайда болу керек да мен кичкене осы жерде жарты жыл жүріп шыдап может шого жетем дегенчи бизде андай го келет да сразу этого хочет знаешь ал ненеден вообще жыйырма ну жыйырма биринчи гасыр век интернета дейді ғой ол мынадан шыққан нерсе да мынадан үйрөнгөнбүз біз жастар вообще поколение өзімді қосайын ба қосай ба білмеймін жаста иә біз жап жаспыз иә жыйырма төрт жыйырма үч азат енді бала мындай нәрсе ғой даже кинода да любой ютубта любой программа бір нерсени көрген кезде ұнамайтын нәрсені өткізіп жібереміз да секунд секунд біз күте алмаймыз уже бізге тек керекті нәрсе керек артық нәрсе мылжың біз тыңдағымыз келмейді қазір тез тез болу керек потому что интернеттің әсері сол барлығы содан шыққан нәрсе деп ойлаймын мен может быть иә информация көп қой иә информация көп сортировать етіп і үйреніп қалғанбыз может быть да не хотим ждать не хотим заниматься тем что нам не нравится мысалы мысалы бұрында көпі андай еді ғой келеді мысалы мен ағаларымның әңгімелерін не істиймін мен мынандай план болады мен отыз бесте бизнесмен боламын оған дейін бір бес жыл банкта жұмыс істеймін бес жыл бухгалтерия деп ойлайсың да олардың кәдімгі пландары бес жыл бір жерде отырып жай үйренемін деген сияқты бізге қазір арслан сен ана жаққа барасың бес жыл бойы үйренесің десе жай ғана <tiffs> дейсің ғой сразу пока пока я поехал дейсің сразу вишь біздің может организм мышление өзгер еще бізде живой примерлар көп қой что осылай істеуге болады деген. иә ну тоже да қазір проблема всегда бір жерге асығамыз қайда асығып бара жатқанымызды ма бір какой то темпоритм бар всегда даже демалып отырсаң да сен үйде просто жатсаң да бір жаққа асығып бара жатасың иә ол непонятный қазақша шыққан кезде құртымыз бар сияқты да ішміз темке и андай просит что то үйтүп бүйтип бирдеке например даже біз андай от проекта же просим результат моментальный андай жоқ ко бір проект салып қойып ақырында бір беш алты выпусктан кейін пайдасы келеді просмотр келеді деген жоқ салдың өтпеді ма өтпеді ма жап с жауып тастап шығарып тастамайсың а может он біреуі көреді бес выпусктан кейін может ол сериал жарады может ол ютуб проект жарады жоқ бізде моментально все хочется моментально прям ол жаңа сен айтпақшы может instаграм шығар көресің ғой блогерлер жарып жатады жас жастар он сегіз он тогуз там бартер реклама жақсы машина жақсы үй ананы қарайды да көп жастар ойлайды осылай быстро быстро хочу депші енді сразу и быстро ғой Сразу и все. Сразу и все. Инстаграм, который недавно шикан актер Барой. Ты знаешь, Мират, Сергей Юльев, Юльев, нет, который Чики Датскинжи. Лапенко? нет не лапенко тағы новый актер и бүгін туған күн екен де жазып жатыр өткен туған күнімде мен театрда қарсы алдым бірақ әлі киноға түспеген сол кезде айтады да мен өзіме убадө берген едім типа келесі туған күнімде мен площадка вообще келесі туған күнүмө дейін мен съемкаға түшпөсөм мен актер болбойм значит нью йоркқа барып буду жить там бедно но радостно дейді да и ошу жылы бир жылдан кейін салып коюпту да айтат я на площадке сейчас дейт да год назад я думаю что я никогда не стану актером но күттім, келді барлығы бардыгы сейчас йорке ана нью йоркен ананы көрүп кадимкидей мен оқыған кезде кадимкидей күчтү болып қалдым прям ол еще қырық жасында келді только mm. yeah. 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 ydushyimin... эпизодқа түсіп кыркта ол вообще бір какой то программаның детский программаның ведущий болған сосын бір эки сериалға эпизодқа шақырған үйтіп бүйтип не деген выдержка мындай нәрсе ғой мындай сөз бар ғой бір жерді қаза берсең баары бір су чыгады деген мен соны всегда ну өзім нем ретинде айтам бир нерсени бастама до онца до конца бәрі түсінбу ке сен айтпақшы андай да бар ғой қазған бар да сен айтпақшы үйдің жағдайын біреу төлеу керек ну вот енді сол қазу үшін сен сен қазып жатасың да ана жақтан ақша тауып келесің де тамағыңды жеп қайтадан қазасың сондай ғой если образно түсүндүрсөң көбүсі ұмытып кетеді ғой өзүнүн максаттарын мысалы стабильностько жатып алады да и кее бұрында мен актер болған армандарым режиссер немесе музыкант да ол тек қана бұл творчество емес бәлкім біре сварщик болғысы келеді да сидамен жүріп көп нәрсе ұмытылып кететіндей болады боладыцелң қай жаққа бара атсың не үшін бара жатсың бытовухадан ғой енді Yeah. Қатты ат вот например карантин кезінде осы состояние өзі қандай болды сенде менде болды болду а менде онйдистанционно и жок емес бізде сми енді өз жумуш истеу керек адамның былайша кезде адамзаттың алдыызда біздің борышымыз бар енді өйтіп қатты өзіңе? сен вообще адам адамзаттың өмір сүруіне сидің ешқандай маңызы жоқ адамдар жоқадамдар үйде отыр бірдеңке ютубтан көру керек контент істеу керек іштер пысады енді біз соларға контент беру керекпіз соны жұмыстарымызды атқардық мың қырық бес выпуск тыңда түсірдім карантинда маскамен жүріп мен вообще ондай проект съемкаларда жүрмесем достарым айтады бомбыж болып кетемін мен реально ақша жағынан емес в плане состояние морально иә түнгі таңғы төрт беш сегиз тогузга дейін отыра беремін сосын түнде ұйықтамай күндіз вообще график жоқ с утра yeah. тұруды ұмытасың адамдар азанда жұмысқа тұрып жатқан кезде ұйықтап атасың да душка түшпейсүң апталап үйде жатасың <coughs> сотка шұшқылайсың не істегіңді білмейсің үйден шыққың келмейді соң жағында иәбесмысленное существование кәдимг турасың ютуб көресің сериал көресің жатасың ұйықтайсың иә андай кинолорда көрсететін еді ғой андай бір томпақ балдар задрот оры компьютер сондай болып кетесің да вообще общий болп жүресің реально еще адамнан зависит ол знаешь который жата беретін адамдард интроверттер ал ыыы экстраверттерге жоқ иә экстраверттерге ол қиын ну мен мысалы если там демалып қалсам бір күн ладно демаласың өз өзіңе келіп аласың үйдің шаруаларын жасайсың жуынасың деген сияқты екінші күн мен жатып қалсам мен депрессияға түсіп кетмін менде жаман депрессия керемін де и сразу мен жатсаң жатып кетесің тұрмайсың ну хотя сөйтіп айтамыз да карантин кезінде жаттық қой оказывается жатуға болады екен просто ә, мен ойлайтынмын что мен сондай адаммын маған всегда общение керек анда баруым керек бұсында барум керек кетті болды карантинде мен знамен долго болады деп ойладым үйде отыра бергеннен менде депрессия болды оказывается одан да жақы үйренеді екенсің одан да жақсы нәрсе табуға өз өзіңмен қала андай болды да мен оказывается өз өзіммен бірге жалғыз қала алады екенмін деген вообще карантин кайф болды маған күшті кез болды мындай нәрсе болған сияқты мысалы менде карантин кезінде былай болды да там үш ай болды ғой бірінші ай кезде мен қабылдай алмадым бірінші айды когда карантин деп жариялады ғой прям отрицать еттім қалай ол болмайды ол мүмкін емес мен қалай үйде отырамын қалай ешкіммен мен көріспеймін кейін екінші айда уже привыкаешь кәдімгідей күшті екен ғой үшінші айда уж келмейді когда уже жұмысқа шақырып жатады ғой қалай мен барамын қалай yeah, мен өмір сүріп кетемін да, yeah. тұра алмай қалып сондай кездер болды менде басында карантин біткенде съемка басталды с утра жетіде ели как ели как оянамын ғой тұрғым келмейді ғой мә мен қалай режимді восстанавливать етемін деп қорықтым уайымдадым сол күйі восстанавливать ете алмадым әлі бітіс болып жүр ма сол күйі кетти ғой дсен восстанавливать ете алмайсың ау тырыспайсыңпопыта жок деедедай да осылай жо мен андай болады да кей кезде кайфую бір он экиде тұрған кезде ше но андай да турамын да андай чувство вины ше күн тез бітіп қалады ғой көп жұмысыңы бітірмей қаласың да енді естідің ба чувство вины деген нәрсе бар просто мен жоқ десе жоқ десе жокдейс көзүң көргүң келбейт маган чынкайейс жок бизде именно ну актерлорго бір какой то режим кою кыйындоо негизи потому что прям мен тырыштым канчачы тұрып өзіңше бір күшті өмір сүргүң келет таңэртең тұрып суу ичип баштап душка түшүп кичкене медитация жасап жоқ ж істейсің бір потом бір үш күн демалған кезде болуы мүмкін одан кейін қайтадан басталып кетеді да сен түнде келесің ұйықтайсың кетесің еще бізде солай ғой ертең не болатынын білмейсің эртең қайда баратыныңды білмейсің менөзімң жумусымы қатты жақсы көрді сондай енді площадка шаршап үйге барып ұйықтасам ғой деп отырасың да үйге барып жатасың ұйықтай алмайсың дауай ба все уже уйыктагғың келмейт да бағана вроде бы бі, жыланып жүрген едім үйге барып ұйыктаймын все ұйықтай алмай қаласың да кайттан энергияң бар ұйықтайым, ұйықтайым ба. типа сол жумушту жакшы көргөннен кейин үйтип катты сен энергияңды алып жаткан да жок и сосын уже е эки үч сааттан кийин керек па ұйықтап қалу дейтен вообще болмапты өзде сразу атып тұрасың қайтадан кайтадан yeah. бодрыйсың короче энергияң толып тұрады да и сол кездерде прям қуанасың то что жакшы көрөтін затыңды жасап жатқаныңа бірақ андай болады и арасында бәрі раздражать етіп кетеді ғой иә кішкее иә жоқ под конец емес именно когда болады даже в начале бәрі раздражать етеді әркімге негативің шашып неге былай андай неге былай істегім келмейді мынаны дейсің а потом ойланып қаласың да сен біреу қинап жатыр ма деп ше не үшін өйтіп сен мінезіңді көрсетіп жүрсің сен өзің келдің ғой бұл жерге деп ойланып сондай ой болады мнез дейтен опасно өте кез келген адамга мінез көрсөт берге болмй дейсң вообще мінезмд мен эшкімге көрсөткүм келмейді ешкім көргенін қаламаймын шығып кететі дейсің бак кезде кейде шыгып кетеді ол шынымен шыгып кетеді адам несі ғой как бы лицоң ғой сенің сениң лицоң мінезің сен туралы айтатын мінезің сол үшін барынша адамдармен күліп ұрыспай иәмнзіді көрст тем более бір сеяда жұмыс істейміз ғой иә қанша сен мысалы ойлосуң да ой айта саламын дейсің да ол адаммен кездесіип қаласың бәлкім ол адам бір проектті сенің өміріңді шешеіп қалады деген сиякты сол үшін максимал мен де сондай едім жас кезде былш анамен қырылысамн мынамен қырылыса беремін ойламаймын да артта не болатынын вообще негізі мындай нәрсе да не то чтобы там сферада какой то өзүңнін выгодаң үшін емес иә алдна алдынан шығып қалады деген емес просто надо стараться ешқандай адамға негативті шашпауға потом ол ол өзіне қалды деді да жаман насқ кім айтып отыр оны дейсең мен айтып отырмын оны онысшнйаник я не поняла деп жок продюсерлердики бөлөк дейсиң олардын просто андай эң жаманы андай да сен бирөөгө негатив бересің да бірақ та өзүң да негативда каласың го анаын жынын чыгарып чыгарып аласың да пбом чыгарсаң да сенде енді чувство вины деген сөздү ошу жерде айт дес андай магнада түшүнөм скопировать скопирват ставитьдейсиң сол просто ондай вообще ондай артык ойсуз задний ойсуз вообще тупо неге андай кубанып жүрмөске радостный болуп маган унайды ушулай всегда позитив болсо прям че любой нерсе айтсаң да сразу понимать етіп мындай шуткаларыңды алып кетсе ога не <клев> жетсин че негатива маган тупо шондой нерсе унайт абден үйрөнүп калыптынсында всегда площадкада жүргөндө прям сразу стараюсь өзүм биринчи жашайм да сразу бірдеңе деп шуткалар айтам Үм. и ана адам бийтип сага карап турмайды го типа не деген сыяктуучу ол да сразу кіріп кетеді сондай неге үйреніп қалдым да вайпқа сол вайп типа всегда болса екен бәрінде болса типа ешқандай ұрсусыз ол адамның көңіліне тийіп қалсаң сосын ол барып страдать етеді оны да түсүнөсүң да мен ондай башыман өткен жоқ ол үчүн эмес вообще тупо шондай на позитиве болганын қалаймын бәрім бирок все таки когда негативный эмоцияларды инода күшті тоже то испытать ету керек қой қызық қой yeah. андай кішкене қаның лірп қаның ойнап адренаин иә адреналин, yeah, адреналин ғой шынымен вообще төбелесіпқой <laughs> дейсің ғой жоқенді бәлкім енді продюсер черезчур позитивті болу керек деп емес та енді андай бәрін кешіре беруге болмайды да продюсер болмасаң болды сериалдың болсын продюсері болсын жоқ кешіру бөлек қой ол енді по работе ол конечно негатив ол мсалы мысалы мен бір продюсер көрмекпін игордан басқа игордан басқа бір продюсер көрмегенмін спокойно добрый все продюсеры өздерің көрдүңдер ғой қанчша съемкаға максимальная диктатура но в этом виишь ол да плюс қой кішкене олар қатал болмаса кішкене жұмыс та жүрмей қалады ол да керек те ә өйткені график керек өйткені они же отвечаютжо ол қаталдық бөлек қой иә ол жұмысын өзінің істе жұмысын істеватыр күш істепватыр егер олар андай прям на бойын жүрсе ол да болмайтын еді оларды да басына алады ол да кішкене андай планкасы кішкене жоғарырақ болғандықтан а вообще маган не то что андай негатив шашуп вообще серьезный болгым келбейт мен кэ моменттер болып қалады енді болу керек керек ке моменттер а так вообще серьезный болгым келбейт мен напрягаться етемн серьезно болгондун өзүнөче ындай көчөдө кетп магазинге келсең бір балдар бийтип серьезно қарап че андай че за бала деп ол енді дұрыс емес енді соның өзіне де мен бийтип серьезно енді сен де қарауың керек қой бүйтіп күтіп тұрмайсың ғой сөйтіп сол кезде де уже ответің болу керек та кішкене не болды деген взглядпен қарайсың да соның өзі мен жасағым келмейді қойшыдежоб сол нәрсемен энергияның бәрін алады да ол жок ол жұмыстан тыс кезде мысалы мен өзім былай позитивқа тырысамын мен өзім позитив жактан көрсетемін енді жұмыс жактан ені болып қалады. өйткени конструктивно критика айтасың да ол адам ойлайды сен адами жагынан жамандаа жа <ган> ааөз жеке деп, yeah, so, yeah, деп. Yeah, ol, енді білмеймін мен неге екенін бірақ та біздің біз просто критика қабылдай алмаймыз непрофессионально ғой ол бізде мысалы если там площадкада бір жерде сен бір нәрсені бирдеңе требовать етсең какой то бір профессионализмді требовать етсең ол какой то бір і не не болып қабылдады иә yeah. өзінше болып жүр ғой ана ә, бірдеңке дық дық сөйлеп деп хотя ол саған вообще адами жағынан сөйлемеді айтты мысалы сен кеші келдің ба yeah, yeah. не үшін кешік келдің тегіс ұмытып қалдың ба не үшін тегіс ұмытып қалдың мұнда дым адами жағынан саған критика жоқ тек қана жұмыс жағын бірақ та көбісі не болды ананы жақтырмаймын анау андай екен андай екен уже апарып тастайды да хотя по факту может очень добрый хороший человек например мен болдың, бір тоқсанның біринчі күні болдым редакторға бірнеке бірнеке деп айтып айтып тастадым ертеңгі күні анау редактор мынандай е деп уже әңгіме кетіп жатыр йшсондай айтық па не иә е доброту за слабость не нужно принимать дейтін әңгіме ғой короче иә кейбір соны түсінбей қалады да мысалы тоже азатты айтан кейбірлер жүреді позитив кезінде иә иә дейді да бір кезде бір жынын шығарып алады сосын ойлап қалады да не болды болдымынау өзгеріп қалыпты ғой деп ше хотя ол старался максимально не показывать свою н такое качество но кей кезде жұмыс жағынан болып қалады да сол үшін адамдарға түсіндіру керек та бауырым бұл сенің жұмыс жағынан айтып жатырмын мына жерің дұрыс болмады екеміз бір жұмыс істейміз иә yeah, прямо yeah. айту керек та оған сен бүйтіп қабылдама деп түсіндіріп отыру yeah. керек та соға бүйтіп көрсетіп мынау мынандай деп ше это ол актерларға енді қиын тиеді ғой олар былайша кезде кезде тонкие натуры дейді ғой енді билмей мен всегда стараюсь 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 эмес мен всегда ошондаймын бирдеме деп айтабы ма кричи кабылдайсыңбы қабылдаймын потому что мен площадкада жүргенде площадкада болсам бүкіл нерсени кабылдайм хоть типа чай ичпе десе даче отырып ичпей отыра беремін неге не ичпейм де андай жок мм реально қабылдай аламын да егер мен қабылдамай сүйтүп нап бүйтүп айтты өз алдыма п чынданып атсам это тоже уже не профессионально максимально стараюсь ошондай болуугаче и максимально ашық болуга стараюсь катту ашылып кетеміз кээде кейде қатты ашылып кететін кездер болады иә сосын понимаешь сен асанкез. былай ойлайсың да мен ә, жаман оймен ашылмайсың да сен yeah. кәдімгідей бірге болайықшы бәріміз ашылайын ашылмайсың да. солай давайте деп а басқалар оны басқаашып қалған кішкенай бала сияқты ну одениекөп дейсің ғой естественно көз көп болған сайын әңгіме де көп қой жалпы мен көп азат айтпақшы мен де серьезный адамдарды ұнатпаймын мен ондай адамдармен дружить ете алмаймын даже мен жоқ болады ғой каждый нәрсеге кәдімгідей карап шы мен болат иногда болат какой то бір миың қосылып кетіп мынау неге олай мен и всегда вс вс вселеготь легость легкость ә бтпсілкіп асңбүйтсең и күшті сөз бар дегенч күчтү көмөктесетин сөз потом все бардыгы күчті болуп кетет өмрдөн ең идеальный философия гой өмүрдөгү и ну в рамках нужно держать конечно баарын эмес но маңызды месака сол философия жоқ ол сөзді вообще только өзүңө гана колдону керек басқаларға емес мысалы саған маған мындай деген сияқты айтпау керек да өзүңө бир какой то өзіңе проблема создавать етіп алдың ба ил какой то бір проблема болдың ба өзіңе айттың все құрсын все да главное свои нервы не тратить ғой былайша бір кезде бртоол чаң айтпақшы жакындасуу ашылуу да бир жақ бар да ол субординация деген бар ғой кетеді да кей кезде адамдар түсінбөй қалады мысалы сен достасып сөйлесіп отырасың дейсің бір кезде кішкене даусын көтересің да онал түсүнбөй қалады почему он на меня кричит деп ну он же сам же предложил эту игру мысалы да сен бастап ашылдың ол тоже сени аа деп алып кетті да и ты сен ойлайсың значит сондай адам өзім сияқты адам екен ғой айтып отурасың да әңгіме и одан кейін саған бірдеңе предъявлять етеді да ол басынан солай қою керек еді д мынандай бар ғой ені адами жағынан мысалы андай болуы мүмкін мысалы режиссер келеді сенмен алма қалайсың общение стад үйтеді бүйтеді бірақ та бір жұмыс жағынан айту айтуы мүмкін да адина чте за говно типа тект забыл деп ну, примерно ой алма адина деп почему здесь кто то рядом подожди так алма мысалы там зухра десей типа алма почему текст забыл деп кішкене дауысын көтеруі мүмкін да сол кезде түсіну керек та бұл жұмыс жағынан ұмытып кетеді да қазақтар субординация жағын ондай культура жоқ бізде даже ондай культураны соны тығу керек мысалы ол бір жағынан жақсы иә біз ә иә өте жақсы өте ашық адамбыз қазақтар негізі басқа елдерге қарағанда біргеміз бірақ та жұмыс жағынан түсіну керек мысалы өздерің білетін шығарсыңдар мысалы ақш та еуропада он минутқа кешіктің ба предупреждение екінші рет сені никогда в этой сфере на другой проект не позовут потому что ты на весь на всю сферу не ответственный человек бізде не то что он бес минут бір сағат кешікпеп еще недовольный не, не болды сонша айғалап келдік қой не болды деп андай предявл істейді да <coughs> хотя по факту ты должен на коленях сидеть ой извиняюсь мен кешігіп қалдым үйтіп қалдым деп ше өйткені сен үшін бір сағат бойы съемка тұрды тиіп жатыр ғой жоқ енді мысалы шын ғой ал көп адамдар адмдар емес мен келдім кешікпедім жоқ жоқ о қара мынандай <coughs> ғой азат ә, бүгінгі съемка ол ә, ол не запланированн да, лайт қой лайт yeah. мысалы ал вииш ал сериал кино прикинь қырық адам Бір адам түсөт да ақша кетті. кетти сағат, ол уже ақша ғой ал көп адамдар түсінбейді да бұл жұмыс жагынан ол уақытын бағаламау біреудің уақытын бағаламау ғой иә Ол білмеймін мен өзім слишком пунктуальный адаммын да мен мен если кешігіп бара жатсам мен кадимкидей менде паника басталады, ол мені күтіп қалды деген чынымен өзімнен во первых уақыт кішкене жылжыт ойбай <laughs> жылжды и мені күтіп қалды деп ешқашан ешкімді күттіргім келмейді потому что мен білем біреуді күткен қандай жаман екенін ә. жаман <laughs> самый жаман ощущениеүй жапжашесу ба келесі жылы кешікпесем таңқалмаңдар ғой жоқ ол профессионально қарау керек түнде ерте жату керек ұйықтау керек просто отношение не ғой жай ғана жатпасаң да просто тұру керек ұйықтамасаң да иә қырынд енді қалға тұрмасаң да ұйықтау керек енді біз адамдарды сөгіп жатырмық қой үйттік бүйтік деп бұлақ та өзгеріп жатыр ғой енді жай ғана <рес> біздің ой пікіріміз ғой ойлап қалмасын ой ына үшеу отырып алып боги этой сферии тосіз әрідәл <рес> <Ө>, сондайсондай <рес> возможность берііңдер иә сөгеміз нахуйиә нихуя себе осы выпускқа керемет зеро kz деген магазин киім берді ведущийи маған не берді толстовка көр алмай жатсың джинсы неге тик токто тиктокхан жоқ еді сен сосын киіп қолған к й апарып бересің ба қайда жоқ вот именно қалып қалады общем прикин күн суық болады деп пальто беріп жүремін ғойзkзо жақсы рахмет сендерге неге тик токханада сондай спонсорлар болмады бізде де жоқ неге почему дейсиң бізді лох көресіңе шын мәнінде ыы зоро kzта өте жақсы киімдер бар ер адамдарға описанияда ссылка бар сол магазинге өтіңіздер мықты киімдер алыңыздар үлкен рахмет заро kz волонтер қалай болды айтпақшы волонтер қалай болды иә съемкаларын қалай ыңғайлы асыз алыстан келдік иә бүйтіп волонтер айтпа не болды қой қолмен төрт ай болды ғой съемкам біткенне жоқ скоро выпуск шығады ғой мен должен же подготовить скоро же выйдет сериал айтпақшы осы айдың соңында волонтер сериалы экрандарда пайда болады күтіңіздер шығады жиырма алтысы ма прям бірінші серия примерно расчет жиырма алтысы жиырма алтысы біз өзіміз первый показ жасайық та осында офисте айтпақшы қалай екен режиссерларң разницалары бар ма екен мен қазір Рүш... жоқ енді кім жоқ ен былайша айтқан кезде үлкен бұрынғы школа бар десек болады маджони даймер и және айтөре айтөре енді видеоров жас буын десек болады қалай разница кайф киммен жастар менен жаштар менби бир вайпт бірақ бирок дамир да андай катту үкен старый школа деп айта албайм ал да кичине общий язык болду да сразу болду даже дамир менен больше на веселее го а ә, айтөре прям больше ндай профессионал да ол ал кичине задачаңды четк беретй начинающий енді деп айтпас едім жок энд алғашқы сериал гой енді, де, енді. Де, көп андай баягыдан жүрген кишилерге караганда айтор әлде кайда кәдімгі білімдірек алда жүр да алардан ол окумаган го еще да окуаган өзсол реклама түшүрүп клип түшүрүп баштаганрям мықты билет да өзүнүн жұмысын и сондай мыкты билип турган кезде кадимидей тыңдап кадимгидей жұмысқа калай кіріп кеткенин билей касың да бираз убакытан кийинден м кайф болды короче күшті болду прям күчтү түшүндүрдү депчи кайфовать этесиң а дамирмен больше навес түсіндіреді бірге қосасың давай давай так так корочече көбүсү адамдар негизи режиссердің жұмысын түсінбейді да до конца ойламайды тек қана кадр ғой өйткені режиссердың жұмысы сол ғой вайб создать атмосфера создавать ет көп нәрсе соның қолында ғой управлять ету умный режиссернапример даймерда можно сказать умный режиссер хотя он мог бы прийти типа диктатуру поставить он грубо говоря очень опытный қанша канча енді сериал кино клип түсрүп келип э шиглы нифига не знаете так делаем деп чи мог поставить хотя нет он пришел сказал хотите импровизацию делайте жастарға арналған сериал екен жастар көреді актерлар жас өз бергісі келетін мхм сол жағы ондай қатты к емес та больше жас ә, қой прям токсон сексен сегиз бе может иногда бізден жас қай жылғы д данир сексен жети енді қатты жас емес қатты үлкен емес но соның өзіне түсінікті да өйткені көп режиссерлар андай да хочет себя показать сильным не знаю играет режиссер играет играеткеіп алып мен бір редактор болдым сол сияқты қа да нефиговый мужик прям че күчтүү урусат дейсиңмындай прям кайф адам өмірде да жакшы адам вот вот сода вообще негатив көрбөйсүңче иә жүрө берет да всегда андай серьезностту көргөн жокмун мен дамиерден но ол не сказать то что не несерьезный адам емес кайтар кезде айтып иә қайтар кайтар кезде айтпаса да соның өзіне уже уважение пайда болады да мындай күшті да прям аурасының өзі площадкадағы аураның өзін сол созавать етті десек те болады негізі сол өйткені мен ойлаймын даймер арқасында сендер де дос болып кеттіңдер иә бірерің қостырып өйткені енді ол сенерге айтпаса да айтпай стейді ғой олар екеуі бір бірімен сөйлесін общениятасын деп ше кішкене қостырады ол енді былакезе серый кардинал дейміз ғой жоқ бұрынғы школада да жақсы бар который прям тонко сенмен келіп былай жұмыс жасайтын саған түсіндіретін айтатын даже ештеңе түсіндірмесе де просто қасыңа келіп түсіндің yeah. ба дейд, Қын Қын, 30, сен ған? да ештеңе айтқан жоқ бірақ сен просто взглядынан mm -hmm. бір какой то связь пайда болады режиссермен ше yeah. yeah. невидимый связь болады бір какой то yeah, и сол кезде иә ештеңе айтқан жоқ бірақ түсініп тұрасың да и потомвд ғой де түсіндің ғой иәмен мен аға да сондай болатын айдын сааба дейтін кісі бар дей, прям режиссер мырза күшті кісі дейтіндей кісі да кісі да ям сол кісімен көбінесе сондай болады клед ә менде де сондай бола түсіндің ғой да иә давай давай деп а күшті ол да вообще кайф айп береді да андай коннекст бар ғой вообще келеді әйтпесем үлкен кісі ғой ол енді ол виш менің ойымша өз ісінің жақсы көрген сүйсінген адамдар да өйткені көп енді адамдар режиссерлар бізде енді режиссер, режиссер емес барып министр болуп кеткісі келеді депутат болгусу келеді енді ши шын мәнінде көп қой азір адамдар бір кресло отургусы келеди да менин режиссер творец художник ондай жұмысқа барғысы келмейді он не рамки ал көп адамдар көп режиссерлар барып там Басқа жақ жақ кетет да менкезде ойлаймын сол кезде енд ойлаймын бол шын мәнінде өз өмүрін өз жұмысын қатты сүймейді ау деп ойлайсың да солай ғой әр площадкаға барғанда әр площадканың атмосферасы әртүрлі болады да ол режиссерға байланысты мысалы бірелер бар і вот диктаторство дейді ғой қорыққаннан жұмыс жасайды да бүкіл группа мм ал бірелер бар сыйлағаннан жұмыс жасайды отдаешься yeah, yeah. қорыққанда просто надо деген нәрсе болады да істеуім керек осыны істеп бітірейінші маған тиіспесінші главный деген сияқты ал когда сен сыйлап жұмыс жасаған кезде отдаешься өзіңде бар нәрсені шығаруға тырысасың бергің келеді күшті, связ болу керек. керекидамирдің бір күшті ходы бар өйтеді баратын кезде бір екі айғаа ала давидиь

маби чыкса базар жок айтасың ғой енді че там не истеп жатыр качан түшүрөмүз че за пауза деп ндай и то опять же навеселе да да ким опять же навеселе короче но андай бийтип кату урусып калып бирөө мене шатысып калып андай жок менде че не үчүн айтып атканымд мытып қалдым к чему айтып атканым к чему я подвезэо разговор хотя мне кажется вот сондай бір нәрселер бар ғой уақыт жагынан деген сияқты соны қазір надо требовать требовать надо когда сен требовать етпесең ол үйтүп осулай он жыл әлі жайылып жүре береміз енді айтып тұрмын баланс болу керек да жаңағы біздің әңгімемен осы әңгімемен жаңаы сол ғой иә профессионализм теке. мен личный отношенияны вообще қосып алмау керек yeah. деген иә yeah. түшүндүрү yeah. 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 керек <coughs> <coughs> просто андай бар ғой, ол сроки график бәріне один адам бар оның ата екінші режиссер, екінші режиссер. и планировщик деген жок түсүндүру керек те yeah. осы уақтқа дейін бәрі түсіндіру керекпен келжатыр да енді өздері түсініп алсын түсінбесе оның орнына түсінетін өн өн басқа адам бар и yeah. енді жаңа адамдар жаңа жас буын ысырыпватыр ғой амал жоқ хочешь не хочешь уже постраиваться надо нда күші сөз бар ғой чтобы новое родилось старое должно умеретьде өте жестко конечно но ито мертво уже умереть не может жок ол по идее даже андай жасың жас болса да ощущаешь как новое поколение артқа тиді мен жасым жыйырма төртте ощущаешь как жиырма жастағы продюсерл артытан келе ше иә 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 андай емес бұрында отыз отызда отырып жастар емес мен жиырма төрттемін ия ощущаю кәдімгі он сегіздегі жас балалар уже арттан тың дың тың ә, қарапайым yeah. пример екінші сезон бір тоқсан да біз келдік и понимаешь что екі мың бір екі мың екілер келе жатыр сен уже уақытың кетіп бара жатыр иә олар сенен басқаша ойлайды олар сенен мықты кейбір ойлайсың да вроде төрт жыл разница не мен но мышление другое видение до того ой сана төрт ақ жыл ғой бірақ та поколение ауыспады там поколение z x әлі mm -hmm. ауысып үлгермеді төрт жылд yeah. ішінде шын мәнінде ше өйткені бәріміз бір интернет поколение өйткені мен бірінші кластан бері бір интернет бар оларда бірінші класста интернет бар деген сияқты бір бір сериалдарда бір затта өскенбіз та бөлек қой әңгімеміз сана сезім олар қаб, қалай қабылдайды басқаша қабылдайды yeah біз басқаша да қабылдаймыз и сол жағынан ойлайсың арслан не расслабляйсыз не расслабляйсыз так что ойлайсың не расслабляй свои булки